Сіздер Дархан Дала тележобасын тамашылап отырсыздар. Бір жылға жетпейтін уақыт ішінде біз 80 мың шақырымнан астам жолды бағындырып, әлі де саяхатымызды жалғастырып келеміз. Қолөнершілердің шеберханалары, ірі зауыттар мен жеке кәсіптік мекемелердің барлығы асқан шабыттың шыңы. Қазақстандықтардың қолынан шыққан өнер туындылары мен түрлі саладағы өндірілген өнімдер түсірілім тобының назарынан тыс қалған емес. Дархан Дала жобасының санасында еңселі ел шынайы Қазақстан. Ірілі ұсақты елді мекендердің аумағына қарамастан біздер үшін барлық қалалар алып. Сарқан ауданына келген бетте маған сәттілік жолдас болды. Өйткені Жоңғарлы атауының бөктерінде орналасқан ауданның туристік орындарымен танысуға Алматы облысының туристік компанияларының өкілдеріне жиналған топ жолға шықты. Ендеше бізге және де туристерге құшағын кеңге жайған Сарқан ауданымен танысуды бастаймыз. Бұл жолғы сапарымыз түсіру тобы үшін аяғасты оқиғадай болды. Дайындалатындай уақыт та, ой да жоқ еді. Дегенмен бұл Дархан Даланың кезекті экспедициясы қызықты форматта өтті десек те болады. Демек Сарқан ауданына саяхат соншалықты көп уақытты алмасы анық. Ең бастысы жол талғамайтын темір тұлпарын немесе жаяу серуендеуге физикалық күшің болса, және де қызығушылық пен керемет көңіл күйді бастан өткеруге дайын болсаңыз болғаны. Бізде Жоңғар Алатауы ұлттық табиғи паркының ең басты салаларының бірі бұл туризм саласы болып табылады. Яғни осы 4 жылда ұлттық табиғи паркы құрылғалы бері бізде енді туристік маршруттардың паспорты әзірленді. Және де әр жыл сайын осы маршрут бойынша біз әр түрлі тарихи, мәдени ескерткіштерімен оның ішінде этнографиялық, табиғи көркем әдемі жерлерін ала отыра бұл туристік маршруттарды әзірледік. Түсіру тобы тап болған жасыл белестер мен көгалдардың биіктігінен әрине жылтыраған мұздық көрінбесі анық. Табиғаттың осындай ғажайыптарымен танысу үшін жақсылап жұмыс істеу керек. Әсіресе аяқтарымызға жүк түсіруімізге тура келеді. Алдымен энциклопедиялық білімімізді таяздасақ, 1980 жылы мәскеулік топ Жоңғар Алатауының биік шыңдарының бірі саналатын теңіз деңгейінен 4463 метрде орналасқан Шумский құзын бағындырған еді. Сол кездері ол жерлердің бұлттан түсірілген алғашқы фотосуреттері де алынған болатын. Алайда қариялар бұған дейін революция кезінде бұл жер арқылы Қытайға бет алған бір топ адамның өткен жолы дейді. Бұл жерде енді қауіпсіздік жағдайын бәрін алдын ала біз сақтандырамыз. Сақтандырып айтып, маршруттың бәрі тексерілген, көрілген, жаздық маршрутымыз бар, қыстығы бар. Ал енді мынау тау болғаннан кейін жаңағы боран шашынды, сулы, жаңбырлы күндер болады, судың тасуы болады. Бұны біз ескертеміз, айтамыз. Маршруттың көбі жүретін қауіпсіздік жағдайына сақтандырып айтып отырамыз. Ішкі жан дүниесі ботаник, экстремал, кәсіпкерлер не болмаса қарапайым ғана жол нұсқаушылар тәрізді Жоңғар Алатауына жиналғандардың бәрі бүгінде өзінің танымал еместігімен қызықтырады. Туристерге бұл несімен қызық болмақ мүмкін? Ең біріншіден бұл жерден жаңағы Іле Алатаудан салыстырған кезде жаңалықтау болып, жаңалы болып келеді. Көбісі жаңа Іле Алатауға барады ғой. Мына Жоңғар Алатау, Жетісу Алатау деп отырмыз енді қазақ айтқанда. Көптеген жаңа ретінде. Анау айтады ғой, туристика новинка деп айтады ғой. Сол қызық болады. Содан кейін көптеген туристерді мына қызықтыратын ел аз жерде жүретін. Мына экологиялық жағдайы Іле Алатаумен салыстырғанда әлдеқайда жақсы. Өздеріңіз де көріп отқан шығарсыздар, мынандай қаланың тұрғындарының келген қалдықтар аз, жоқ деуге де болады мына жерде. Осының бәрі ерекше жақсы бір неде орында алып тұр да Жетісу Алатауы. Соқпақ жолдар мен туристердің сақталуы әрине де бірінші кезектегі іс. Әсіресе таулы аймақ асау мінезімен ерекшеленеді. Жоңғар Алатауы ұлттық табиғи паркінің Сарқан филиалының Ақсу инспекторлық бөлімшесінің Сарқан өзенінде тұрған плотина 1986 жылы құрылған. Өйткені құрылған себебі 1982 жылы жаңағы мұздықтардан жаңағы сел жүріп өткеннен кейін жаңағы осы өзеннің жағалауындағы ауылдарға қауіп қатер төнбес үшін қойылған және жасалынған плотина. Ол кезде қызметкерлер жылдам әрекет етіп, жергілікті халықты ескертіп үлгерген еді.
бүгінгі таңға дейін аймақтағы туризм үшін ұйымдастырушылар кепіл болуда. Олар керемет әсермен қанық бояулы суреттерден өзге саяхатшылар үйлеріне ештеңе әкете алмайды деп сендіреді. Жер бетінде әлі адам аяғы баспаған жерлер бар. Солардың біріне Жоңғар Алатауын жатқызуға болады. Туристерді сонысымен қызықтырып отырған бұл аймақты көлікпен жүріп өту қиын болғанымен атпен немесе жаяу жүріп тамашалауға толықтай мүмкіндік бар. Сарқандта орын алған 82-ші жылдың алапат селі әлі де халық есінде. Табиғи апат жағадағы құрылыстарға зақым келтірген, жанынан ағып өтіп, жергілікті су электр станциясын істен шығарғанда болатын. 1982 жылы сел басып, гидротехникалық құрылғыларды, нысандарды арнайы зақымдап, станцияны шығынға батырған еді. Оны қалпына келтіру үшін жекеменшік бір фирма тек 1997 жылы ғана істі қолға алып кірісті. 1998 жылдың 3 сәуірінде станцияны қайтадан іске қосады. Іле-шала мемлекеттік энергия жүйесімен қатар параллел тағы бір іс енгізіледі. Оң жақта ескі екі турбиналы станция. 3 жыл бұрын біз станцияны кеңейтуді қолға алғанбыз. Жаңадан ғимарат салдық. Жаңа Қытай құрылғысын, әрқайсысы 630 киловатт болатын жалпы қуаттылығы 1,9 мегаватты 3 гидрогенератор орнаттық. Ескісі 0,5 мегаватты еді, ал қазіргісі жалпы қуаты сағатына 2,4 мегаватты құрап отыр. Қыстың қақаған суықтарында Сарқандқа бұл қуаттылық аздық етеді. Себебі энергия қажеттілігі жоғары, ал өзендегі су деңгейі төмен болады. Бірақ жазғы уақытта су электр станциясы қаланы артығымен қамтамасыз етеді. Барлық тау өзендері түрлі мінезбен сипатқа ие. Біздің өзенде су ағысы өзгеріп отырады. Жаздыгүні максимумнан жоба бойынша секундына 66 текше, ал қыста 3-4 текшеге тең болады. Ал бұл маусымның әсері тимейтін орын. Мына құстарға қызығуға болады. Себебі олардың барлық жағдайы жасалған. Жазда да, қыста да бәрі бірдей. Температурасы сол қалыпты. Тек тамақтандырып, жемін беріп жұмыртқа алуғана. Алғашқы балапандарын аталған ферма 2012 жылы алған. Сарқандтық кәсіпкерлер оларды 47 данасымен әкелген еді. Биылғы көктемде бас саны тағы да 40 мыңға артты. Дегенмен ферма басшылығына бұл бизнестің қаншалықты кірісі мол екенін түсіну үшін қосалқы шаруашылықтың өзі жетерлі болды. Біз өзіміз 3 мың тауық алып, советке оборудование сатып алып, содан 3 мың тауық ұстап, содан ұнады бізге осы кәсіп. Содан осымен айланысып жатырмыз. Жақсы бизнес деп ойлаймын енді. Пятигорскіге құрылғы алмақ болып сан мәрте барған екен. Алайда ол техника айтарлықтай қымбат болып шықты. Кейін ол құрылғыларды Семейден алғызған. Семейден алынған нұсқасы да жаман емес еді. Балапандар үшін де айтарлықтай тиімді болды. Жақын жерде, 200 шақырым жерде ересек құстар тобы орналасқан. Бізге ең жақыны да сол. Бізге құстар аса қатты ұнайды. Сондықтан да сол жерден алып отырамыз. Біздің құс фабрикамыз немістің Кросс Ламен Браунымен 2 жыл қатарынан жұмыс істеп келеді. Жақсы нәтижеге қол жеткіздік. 92%-ға дейін өнімділік алдық. Қазір Кросс Иза, яғни француздық кросс балапандарын алдық. Енді тағы 93%-ға дейін өнімділік аламыз ба деп отырмыз. 42 айында құс фабрикасына құстардың кезекті партиясы келмек. Тағы 40 мың мекиен тауық ферманың 3-ші корпусына қоныстанбақ. Мінекей бастап келе жатқан кәсіпорынның аяқ алысы жаман емес сияқты. Тек сарқандық кәсіпкерлерге кәсіптерін одан әрі кеңейтіп, дамытулары үшін қосымша қаржыландыруға ие болу оңай іс болмай тұр. Бұл құс фабрикасының жұмыртқалары жақын аудандарға Алматы облысына сонымен қатар Өскемен қаласына жеткізіледі. Алдына көліктің ішіндегі 89 мың жұмыртқа дәл қазір Өскемен қаласына жолға шықпақ. Ал Дарқандала бағдарламасы сіздермен келесі аптаға дейін қоштасады. Аман сау болыңыздар.